Биыл тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жарыстың ашылуы эстрада жұлдыздарының ән шашуымен басталды. Түбірлі додаға алғы сөз айтқан қала басшысы Бауыржан Байбек бұл спорт түрінің елімізде тез дамитынын айтып, балуандарға сәттілік тіледі. Тәуелсіздік алған күннен бастап елдің рухын асқақтатуға, ана тіліміз бен ділімізді нығайтуға, елдік сананы шыңдауға бағытталған істерге аса үлкен мән берген мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жасампаз саясаты бүгінде ұлт санасын жаңғыртуды діттеген рухани жаңғыруға ұласты. Қазақстан қазір өз тілі, бірегей мәдениеті бар, ұлттық санасы мығым ел. Әлем мойындаған спорттық орталық, небір аламан дода өткізу дәстүріне ие мемлекет, әйгілі саңлақтардың отаны. Дүбірлі додада 18 бен 50 жас аралығындағы 128 спортшы бақтарын сынады. Халық барысының ережесі басқа, талабы қатаң. Палуандар үйреншікті боз кілемде емес, көк шөптің үстінде белдеседі. Кеуделерінде киім болмайды, тек шалбар киіп, белбеу ғана байлауы тиіс. Ал қатысушының шынтағы тізесі мен қолы жерге тисе жеңіледі. Бір қызығы аяқтан ұстап әдіс жасауға тыйым салынған. Алайда дүбірлі додаға қазақ күресі, еркін, грек-рим, джиу-джитсу, самбо, дзюдо сынды күрес түрлерінің спорт шеберлері қатысты. Мына жерде өте қызықты солда жәнегі белдік бар белде. Мысалы қазақ күрес палуандарына сол белдік көмектесу мүмкін. Мына грек-рим еркін күрестің палуандарына оларға мына жалаңаш дене көмектесу мүмкін. Олардың үйренікті өздерінің күнделікті және тренировка істеп әдіс айлаларына келеді ғой. Көк майсаның үстінде бір уақытта 8 жұп белдесті. Палуандар айқасы 6 сағатқа созылғанымен дода тартысты болды. Алматылық Әділет Дауланбай төрешілердің шешімімен келіспей бейне қайталау жасатып қарсыласымен екінші рет белдесіп жеңіске жетті. Төрешілердің қателігінен жеңілгенін дәлелдеген әділет ширек финалда қостанайлық палуанға есе жіберіп алды. Сөйтіп финалға Мақсат Қиқымов пен Талғат Жиынтаев шықты. Біріншісі қазақ күресінен, екіншісі грек-рим күресінен спорт шебері. Шамамен 7 минутқа созылған белдесуде алматылық спортшы жеңді. Күрес өте қиын болды. Неге айтамын ғой? Қазақ күресінен спорт шеберлері қатысты. Грек-рим палуандары қатысты, мықты-мықты палуандар. Енді алланың қалауымен жеңіске жетті. Елбасымызға Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, алғысымыз шексіз. Осындай қазақ күресі халық барысы деген спортты қолдап, әрқашан көмектесіп, үлкен даму үшін үлкен үлес қосып жүрген үлкен рахмет айтып келеді. Биылғы халық барысының жүлде қоры 20 миллион теңге. Дүбірлі доданың чемпионы атанған палуанға 10 миллион теңге көлемінде сыйақы берілді. Күміс жүлдегерге 5, қола 3 және 4-ші орын иеленген спортшыға 2 миллион теңге берілді. Ұйымдастырушылар халық барысын дәстүрлі шараға айналдырмақ. Биыл енді азырақ шығар көрермендер де, палуандарымыз да, бірақ та мен ойлаймын, ол енді тек қана басы болғасын. Ал келесі жылы, арғы жылы енді амандық болса, бір ең керемет деген бір додалардың біріне айналады деген сенім бар. Белдесу әлем бойынша олимпиада ойындарына кірмейтін спорт түрлері қатарына ресми түрде еніп, ЮНЕСКО-ның қолдауына алынған. Алғашқы республикалық халық барысы ашық турнирі Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Азамат Әуесхан, Өмір Әнуарбек, Сәтқұндақбаев, Алматы телеарнасы.